Өткен ғасырдың халық үшін қиын кезеңдерге толы болғаны белгілі. Қилы заман өз батырларын, тұғырлы тұлғаларын қалыптастырды. Сол дәуірден түлеп ұшқан перзенттердің бірі мемлекет және қоғам қайраткері Тұрар Рысқұлов. Бүгін Тұрар Рысқұловтың 130 жылдығына арнайы ұлық тұлға тақырыбында халықаралық ғылыми-практикалық конференция өтті. Тұрар Рысқұлов есімінің ел тарихында алар орны ерекше. Оның қоғам өмірінде атқарған істері күрескерлік рухы көпке үлгі ұрпаққа өнеге. Шараға арнайы Қазақстан Республикасы президентінің кеңесшісі Отарбаев Мәлік Нұржанұлы қатысып, мемлекет басшысының құттықтау хатын жолдады. Құрметті қауым, сіздерді аса көрнекті мемлекет және қоғам қайраткері Тұрар Рысқұловтың туғанына 130 жыл толуына арналған республикалық конференцияның ашылуымен құттықтаймын. Тұрар Рысқұлов мемлекеттігімізді нығайтуға өлшеусіз үлес қосқан тарихи тұлға. Ол төл шежіремізге, ұлтымыздың болашағына қатысты көптеген мақалалар мен ғылыми еңбектер жазды. Күрделі кезеңде ел игілігі үшін аянбай қызмет етіп, талай игі бастамаға ұйытқы болды. Нәубет жылдары халықты аштықтан құтқаруға атсалысты. Қазақтың біртуар президенті еліміздің егемендігі түркі жұртының азаттығы жолында табанды күрес жүргізді. Тұрар Рысқұлов есімі тұтас Түркістан идеясымен тығыз байланысты. Оның түркі мемлекеттерінің бірлігіне қатысты идеясы әлі де өзектілігін жоғалтқан жоқ. Бауырлас халықтардың ынтымағы мен ұлт мүддесі үшін аянбай еңбек еткен тұлғаларды ұлықтау және сол арқылы өскелең жас ұрпақты отаншылдыққа тәрбиелеу баршамызға ортақ міндет. Басқосуда Тұрар Рысқұловтың өнегелі өмірі мен қайраткерлік қызметіне қатысты салмақты ой-пікірлер айтылады деп сенемін. Конференция жұмысы табысты болсын. Қазақстан Республикасының президенті Қасым-Жомарт Тоқаев. Тұрар Рысқұлов Қазақстанның тәуелсіздік идеясының негізін қалаушылардың бірі. Еліміздің әлеуметтік экономикалық дамуына, рухани бір тұтастықты сақтап, түркі халықтарының мәдениетін қайта түлетуге үлес қосқан мемлекет қайраткері. Өз кезегінде өңір басшысы Ербол Қарашөкеев сөз алып, қоғам қайраткері Тұрар Рысқұловтың еңбегін тілге тиек етті. Тұрар Рысқұловтың бастамасымен Қазақстанда Түркістан-Сібір темір жолы салынды. Қуатты өндірістік орталықтар пайда болды. Қарағанды қаласындағы көмір өндіру және металлургия кешені, шығыс және оңтүстік Қазақстанның түсті металлургиясы, батыс Қазақстан мұнай-газ саласы, Қазақстан мен Орта Азия аумағында бүкіл одақтық маңызы бар ірі ұлттық қорықтар ашылды. Тұрар Рысқұлов Қазақстанда жоғары және арнайы техникалық білім беру ошақтарының ашылуына бастамашыл болды. Сонымен қатар қайраткердің қолдауымен Қазақ педагогикалық институты, ветеринарлық институт, Ташкентте, Мешкекте пет институттар, Түркістан университеті, Мәскеуде шығыс еңбекшілерінің коммунистік университеті ашылды. Қоғамдағы саяси әлеуметтік мәселелерге етене араласып, қауырт жұмыс атқарғанына қарамастан 250-ден астам еңбек жазып, монографиялар мен мақалалар жариялады. Мұхаммед Хайдар Дулати атындағы Тараз университетіндегі Тұрар Рысқұловтың 130 жылдығы арналған ұлық тұлға тақырыбындағы халықаралық конференция ол Тұрарды және кеңес дәуіріндегі халқы үшін ерен еңбек сіңірген басқа да азаматтарымызды жастарға жалпы көпшілік қауымға таныстыру болып табылады. Конференцияның мақсаты Тұрардың түрлі қырларын халыққа таныстыру. Конференцияда Тұрар Рысқұлов әлемдік тұлға атауымен бір қатар спикерлер баяндама оқып, студенттерге ұлы тұлғаның өмір жолын сіңірген еңбегін саралап айтты. Тахмина Тәліпжан, Әділжан Сайлаубеков, Әлімжан Ақпаев, 77 News.